менің балам болған кезде, қазір бірінші классқа барамыз. Бірінші класс. Бітірдік бірді. Бірақ біз үш жасынан бастап, біз үсілені қатты жұмыс істедік. Менің біріншім болды. Ол толған кезде ойлады. Ой, тілке шағатыр. Ерке. Гиперактивного өте қатты болды. Да, жас сіз айтқаны. Мен капюшонмен алып жүрдім. Вот видите, я даже не знала, да, что... И біз әулеттерді бүйтіп ойлады. Ой, бізде жеті жаста тіл шығады, там ана-мына. Бірінші Аллаға мыңдап шүкір деймін, екінші мамама. Біздің мама кішкентайымыздан, бізді жағы. Бұл компанияға келмей тұрып ақ біздің мама. Разный бады, сонда сетевойлармен жұмыс істейтін. Сөйтіп, бізге кішкентайымыздан мынаны іш сен, мынаны іш зуп болған енімізді. И всегда бізді контроль жасап, витаминдер беріп, солай өстірді, да? Бады, да? И кейін-кейін біздің мамам тоқтасы жұмыс істеп, осы құд бірінші әуелі Алла деп айтып отырып, екінші осы глобал трендке келген кезінде, мен балам ол кезде, сенесі 5 жаста болды. Сөйтіп, бізге страшный диагноз қойды Шымкентте, и біз сонда орталықтарға барып емделдік. Сөйтіп, емделіп, и мен жады намаз сайын тілейміз, мама да өзі дұғасына қосы отырап. Сөйтіп, жүрген кезінде, от мама айтады, қызым, давай сен осыдан беріп көр. Бірақ менің бір плюсім, біздің мама неге берсе де мен атқа жасамайды. Ну ладно, енді ол баласына жаман нәрсе предлагать етпейді ғой деп. Сөйтіп, осыны чуть-чуть беріп бастадық. Сөйтіп барып, беріп бастағаны менде мынандай болды. Балам, сіздер білмейтін шығарсыздар, ондай кішкентай балдар тоқтамай айналады. Осылай асқынды, шашамайды олар. Шашамайды, деп еді қолынан ұстаған кезде, ол көзі тік-тік-тік-тік сені қарамайды. Сен сөйлеу батысын, ұрсып не қалатысын, ол жынданат саған айтамайды. Агрессия баста шып кетеді, тата ол. Сөйтіп жүрген кезінде балам бір күн қарайым, жаңағдай телевизорда мультик бізге нечіта болады мультик көріп. И сонда мен балапан каналды мен ойладық. Мені кінәлі деді, сотка сен көп бердің, енді біз үлкен әулетті келім болдың. Обычно, тәлі құты да виналы. Сен дұрыс қарамайсың, сен үйттің-үйтті бала өскен сайын оның заметіні болды. Ровесниктермен сөйтіп, кейін бірақта қарай мен қош-қош, менің мамам өз психолог әрі не өзіне ғана көмек беріп сұрайды. Сөйткенім жаңа мультикте қарайды, отыр да балам машинамен ойлайды. И бүйтіп тірлігісі бүйтіп қарасам, и жаңағы мультикке қарап отыр да жүгіріп келіп, анашым, мынаны алуға рұқсат па? И осылай жаңағыдай жайлап осыны нелерін байқады. И біз бірақ маған айтты, бұны бересің бальзам, и лечениені тоқтатпадық біз. Біз көп ойлайды ғой жаңа лечениені, басқа дәріні тоқтатып тастайды, тек осыны бер. Ниет маған бүйтіп айтты, жағдай сіздерді кім Толғанай ханымның? Да, Абдуллах мырза. Абдуллах мырзаны сол менде жаңа мама көп сұрап сөйтіп тұратын. Сол кезде айтады, өзімнің жаңағыдай балам айтты, ол невропатологта учетта тұрдық біз. Сөйтіп логопед дефектолог дегендер қамап біз бармаған қалмады. Сонда айтты, сіз балаңыз мектепті аламайды. Ондай специально сондай мектеп, или специально сондай мектеп, сосын біз оған сен беріп, нағыматы. Мамам бол сонда да мен жаласам, шығам да, үшті-бісті, қызым, ничего. Мынандай ол жеңесің, әлі алды болады деп. Сөйтіп біз емдетіп жүрдік та осыны бере бердім. Үші бізде кішкентайынан аллергия. Бес қатса. Аллергиясы болды, жаңа гиперактивно болды, кеш сөйледі, дамы. ЗЭР деп үлкен диагноз қойып берді. Сөйтіп соны баланы алып емдетіп жүргеннен кейін мен улучшениесін байқадым. Одан кейін мен екеу тудым егіз. Оларға уже бауырым деп қарап ойнағанда жаңағыдай қуанып солармен бірге барады жаңа. И мама деп всегда құшақтайып, оған дейін мысалы білдіртетін, бірақ ол андай сезімі басқа болды. Сосын жаңағыдай 5 жасында апарып сөйтіп келгеннен кейін мен ровно 6 жасында неге бардық, бір развивашка центрге апарып. Вот мынандай бізде папка ішінде толы жаңағы диагноздар. Сосын мен айтамын, пожалуйста, менің баламды, мен кәдімгі балдың балдарға баратын мектепке бару керек деп. Сосын сіз тастап кеттіңіз, мақұл, біз работаймыз. Сөйтіп осыны мен жаңа смарт
үшеуін тоқтатпадым. Бәрін бердім. Арасында спас. Нет, пазлсы. Да. Соны қанда соны да беріп отыр. Біз сенес па? Бір жарым жылдай болды. Біз одан тоқтатып отқан жоқпыз. Вообще тоқтатпаймыз. Содан жаңалқам, сіз атаны келіңіз деп шақырды мен. Сөйтіп барсам айтады, балаңыз дейді. Біз дейді жылдың басында келген балдар, әліппен бітірмеген, диктант деген үйреніп отыр. Сіз балаңыз білесіз ба? Оның гений дейді ма? Сосын мен айтамын, қалай ол сенесің ғой өзің. Вообще менде мақтау деген өте аз болады. Тек мен мама мана, сен балалар күшті болады. Ол сенесің ғой өзің. Вообще менде мақтау деген өте аз болады. Тек мен мама мана, сен балалар күшті болады. Уайымдама деп сөйтіп айтады. Жаңағыны көрсем айтады, бұл результат деп дәптерімде айтады. Балам әліппен бәрін оқып алған. Оқып и жазап, полный алып, еще диктантты жазып жатыр. И сөйтіп барғанда мен арнайы енді бұны ойладым. Государственный мектептерде бала көп болады, внимание аударылмайды болған деп. Содан кейін барып жаңағыдай внимание аударылмай кетті, частный мектепке бердім мен. Енді 10 бала, 15 баладан болу керек, оның баланы внимание жету керек. Сөйтіп сол жаққа барғанда 1.90-дан кейін 2.90 бітіргенде балам олимпиадаға жетті. Біз одан кейін тағы да біраз ауырып қалдық басқа деген. Аяқ қолы 3.90-да бірден балам істемей қалды аяқ қолы. Ол неден шулап жатыр ғой. Сөйтсек бұда тамақ жағдай демен несі көбейіп кеткенде суставтарына қатты суық келген екен. Біз онда да мен бірақ үмітімді ешқашан үзген емес. Сонда да мама айтты, енді буынға бас береміз баланың 3 реттен бері. Вот дозасын тілін астынанына себетін бірінші біз жағаластырып тоқтатпадым енді. Қандай дәрі беремін осыны ішемін, қандай не беремін осы. Сөйтіп оған барып біз біраз демалып 490-ны барсақ ұмытпаған бала әлі. И английскийден лучше. И сабақтың бәрі жақсы, грамота алып 5-ке бітірді. И жаңағы несінен полный денесіндегі құшуық. И қазір балам қараймын, полный өсеқа, енді Астанаға келдік біз. Көршіп, еншімізді алып, Шымкетте 10 жыл тұрдым, үлкен әулетте келін болдым. Енді өсеқа өзімізден жұмыс істеп, үлкен балам мектептерге тест алсам, олдан да өтіп, бәрі жақсы. Мен айтам, бірінші Алланың берген бұл сыйы. Мыңда бір шүкір осы компанияны таңдап, осыдан өкінбейсіз. Шынымен келгізді, мен өзіме результат отырмызда. Енді баланы с учета сняли? Учеттан сняли. Сняли, еще одан. Білесіздер ме, қазір ол көреді бір нәрсені. Бұл памятті өте жақсы қалады екен, мен сізге айтайыншы. Мен әлі толық әлі осымен жұмыс істеймін осы компанияда деп жүрмін ғой, иә. Бірақ мен әлі изучать етіп жатырмын, көп көремін. Сіздердің барлықтарыңыздың енді мамам айтты, бүгін барып сізге қайтам. Мен шығамын деп ойлаған жоқпын бұл жерге. Просто жаңа көп айтылып кеткен ішімде врачтар мынандай диагноз қойды. Мұндай мектепке ала ма сенің балаң, алып кете алмай ма деген диагнозды айтқанмен енді қараңыздар. Тұрмын ғой, иә. Бірақ мен әлі изучать етіп жатырмын, көп көремін. Сіздердің барлықтарыңыздың енді мамам айтты, бүгін барып сізге қайтам. Мен шығамын деп ойлаған жоқпын бұл жерге. Просто жаңа көп айтылып кеткен ішімде врачтар мынандай диагноз қойды. Мұндай мектепке ала ма сенің балаң, алып кете алмай ма деген диагнозды айтқанмен енді қараңыздар. Лидер болып жаңағыдай олимпиадаға қатысып жатыр, оны бескілікке бітірді. И қазір лучший лучший бәрі нәрсені қазір мен спокойно боламын. Султан бар осы магазинге барып қатынанып барады, анашым каспи голдпен төледім, мен үйден бүйттім. И жан үлкендермен сөйлеседі, яндекстің мені шақырып алып, біз Шымкенттен келдік, енді біз Астанада тұрамыз, менің анашым жұмыс, менің әкем көп ақшада, осылай әңгіме речь. Не то что он сен Султан десе мен жылайтынмын, жаңағы айналып көзімнен тікен сенімен сөйлеседі түнде. Жақсы еді, сізді қатты жақсы көремін. Вот ең үлкен пристинок балдардың ондай жолы, ата анам білемін мен қандай қиын. Ата ана білсе дейді, мама жақсы көремін деген сезін алмай ол балдар айта алмайды. Ондайлар айта алмайды. Ондайлар орталығында жүрдім мен, дцп өте қиын, сонда ортасында жүрдім. Азиян бала келіп та қатты құшақтап жақсы көреді, сізді жақсы көремін, папа жақсы көремін сізді, мама жақсы көремін. И сондай, и әлі
жақсы болып келатыр, біз өспейміз, иншалла. Бұл жеткілік, не, детский, детен те ойла, мен өзім результатым бар бас. Өспейміз, иншалла. 100% айтып отырмын, өте жақсы. Келіңіздер, жұмыс істейміз. Вот, да? Вот о каких деньгах можно говорить? О каком маркетинге можно говорить, когда вот такой, да? Другой жена мал гайга, другой жан гайга деп отырмын ғой.